Қаржылық мониторинг агенттігі Маңғыстау облысы бойынша департаменті LifeGood қаржы пирамидасының құрылымдық бөлімшесін басқару, заңсыз кәсіпкерлікпен айналысу және қылмыстық жолмен алынған ақшалай қаражатты заңдастыру фактілері бойынша тергеуді аяқтады. LifeGood компаниясы дәрілік заттары мен биологиялық белсенді қоспаларды сату түріндегі желілік маркетинг ретінде көрініп, шын мәнінде салымшыларды тарту арқылы кепілдендірілген табыс уәде етіп отырған. Өнімді сатып алу міндетті болмаған, қатысушылардың табысы тікелей түрде жазылу құны $50 басталатын жаңа адамдарды тарту санына байланысты болған. Нәтижесінде 80-нен астам азамат қаржы пирамидасының құрбанына айналды. Салымшылардың қаражатын заңдастыру мақсатында күдікті оларды криптовалюта биржасы арқылы заңсыз операциялармен шығарып, кейін туыстарының шоттарына аударған. Қылмыстық жолмен алынған қаражатқа ол Ақтау қаласынан 2 пәтер мен Lexus автокөлігін сатып алған. Жылжымайтын мүліктің жалпы құны 43 миллион теңге. Соттың санкциясымен 132 миллион теңге көлеміндегі оның есепшоттары мен мүлкіне тыйым салынды. Күдіктіге қатысты бұлтартпау шарасы ретінде үйқамаққа алынды. Қылмыстық іс сотқа жолданды. Қазақстан Республикасының қылмыстық процессуалдық кодексінің 201 бабына сәйкес өзге ақпарат жария етілмейді.